Kazakistan ve Kıtay arasında ıntımaktastık nığayıp keledi. Üçinşi megapoliste şetellik kompaniya tağı da öz öndürisin aşıdı josparlap otır. Aspan asты elinen kelgen Шенфа Ток есімді кәсіпкер бірнеше жыл қатарынан бизнесін кеңейтетін аймақты іздеген көрінеді. Шымкенттің инвестициялық әл ауқатын саралаған ол оңтүстік индустриялық аймағында жасалған жағдайларға көңілі толған айтады. Біз марганец шығарамыз, содан кейін оны арматураға шығаратын зауытқа жібереміз. Мен ұзақ уақыт бойы бизнес үшін қолайлы ел таңдадым. Қазақстан барлық мүмкіндіктерін зерттеп шықтым. Соның ішінде Шымкентте жасалған мүмкіндіктер мені қызықтырды. Мұнда бәрі бар, бизнесіңді жүргізуге ыңғайлы. Біздің компанияда 70% жергілікті тұрғындар жұмыс істейді. Бұл біздің ең басты ұстанымымыз болды. Ал мұнда керамогранит өндіретін жаңа зауыт салынып жатыр. Қытайдан келген инвесторлар аталған жоба үшін 18 миллион доллар қаражат құйған. Қазір жаңа индустриялық аймақ шетелдік ірі компаниялардың шоғырына айналды. Себебі бұл аймақтан кәсібін ашқан бизнес иесі корпоративтік табыс, мүлік және жер салықтарынан босатылады. Қытаймен байланыс тек экономикалық тұрғыда ғана дамып жатқан жоқ. Шақында мемлекет басшысының көршілес елге жасаған сапарында Сиан мен Шымкент бауырлас қала атанды. Алда екі шаһар өзара тәжірибе алмасатын болады. Сиан қаласының мэрімен жалпы келісіміміз бар. Қазір бір топ біздегі ұжымдарды сояққа жіберіп, олар одан кейін бізге келіп, сол қайырды қарым-қатынастарымыз арғырай тығыз. Оны дамыту жолында егер де болатын болса, біз соған бір жол картасын сызып бірге жұмыс істеу екен келісім жасадық. Мұны осы мемлекет басшысының үлкен осыны мүмкіншілігін қолданып, екі бауырлас елдің бастамасы деп білеміз. Айта кетейік, Қазақстанда Қытай ұлттық мұнай корпорациясы бірнеше жылдан бері жұмыс істеп келеді. Олар Шымкент мұнай өңдеу зауытын дамуына үлкен үлес қосты. Ал алда аспан асты елінің кәсіпкерлері Түркістан облысында Шерри, Жак и Хавал сынды автокөлік шығаратын кәсіпорын ашуды көздеп отыр.